Ассалаумағалейкум достар, сіздермен мистер Колан және бүгін біздер дейтін достар. Мына Миржан ютубқа тіркеліп кетіңіздер, Миржан ютубқа. Сол жерде достар қызықты видео бар. Міне. Мынау достар інім екеуміз түсірдік міне. Міне, інім екеуміз түсірдік мынау. Ол менің інім десек те болады. Ютуб каналына тіркеліп кетіңіздер. Жынды видеолар түсіреді. Керемет Майнкрафтпен сөйлескен достар. Шок, мен де шок болып қалған едім Майнкрафттың. Міне достар, жынды шыққан, керемет шыққан достар. Мен оған дейді бір комментарий жазылған. Ол видео маған ұнады достар. Бір видео достар енді екі рет қарадым. Міне базар жоқ. Мына видео маған базар жоқ. Маған ұнады. 6 сағат бұрын түсірген достар. YouTube каналды болса қашан бастағанымды білмейтін шығармын қазір. Ол ютубта қашан бастады. Осы достар, ол 2020-да 3 апта бұрын ютубтан келген достар. Among Us түсірген, Brawl Stars. Не тығылыспай ойнады. Не достар, ал мына достар өте әдемі шыққан. Қара, неше не, қара. Толағай топ, неше трансформ. Не, жынды шықты. Әдемі шыққан достар. Сіздер де қарап кетіңіздер. Ол комментарий достар. Өлең атын тапсаңдар жазып кетеді, мен білмеймін достар. Сондықтан сіздер жазып кетіңіздер достар. Майнкрафт түсірген. Әйтеуір Майнкрафт. Я люблю Майнкрафт. Екеуміз түсіргенбіз оны. Мен міне, оның ағасы, міне комментарийге ағам екеуміз түсірдік. Қолдап кетіңіздер де. Міне достар. Майнкрафт, Майнкрафт. Өзі 1 минуттық достар. Біздің осы арна подписка етіңіздер достар. Өте әдемі. Енді тіркеліп кеттіңіздер. Неше адам қарайды оны? Көрейік. 9 просмотр достар. 9 адам қарайды екен. Ешкім каналға тіркелмеген. Гирланда енді әдемі трактордың өмірі. Мына жерде трактордың өмірі неде ешкім қарамаған шығар. Қараңыздар достар, прикол. Қарап кетіңіздер, өзім де бір күліп алғанмын. Ол менің інімнің YouTube каналы достар. Сондықтан ол каналда достар бізді қолдап кетіңіздер. Інім кейбір кезде інім екеуміз міне нуппен проды. Нуппен проды енді достар. Інім екеуміз түсірдік, мен нуп болып, ол про болып. Нуптың дауысын жақсы салса лайк басып кетіңіздер. Маған да подписка етіп, комментарий жазыңыздар, маған лайк басыңыздар. Миржан ютубқа да осы видеолар, оның видеолар ұнаса лайк басыңыздар. Ендеше Давай, давай, чао, давай, давай, чао, давай.